Маңғыстау өңірі жаңартылатын энергияны пайдалануға қолайлы аймақтардың бірі. Облыста жасыл энергетиканы дамытуға құны 13,4 миллиард теңгенің 5 жобасы іске асырылған. Бүгін жасыл энергетикаға көшу бойынша Ақтауда 3-ші болашақ энерджи форумы өтті. Оған өңірдегі мұнай-газ компанияларының өкілдері, болашақ бағдарламасының түлектері, атқарушы билік өкілдері, ғалымдар мен сарапшылар қатысты. Баламалы энергия көздерін дамыту адамзаттың сапалы өмір сүруіне, қоршаған ортаның бүлінбеуіне әкеледі. Бүгін форумда жиналғандар жасыл экономикаға көшу идеялары мен ұсыныстарын ортаға салды. Қазіргі таңда осы болашақтың түлектері бүкіл Қазақстандағы әр саланың өздерінің мамандары болып, үздік, өзінің табысты болып, өзінің көрсеткені сөзсіз. Сондықтан осында форум өзі ұйымдастырып жатырмыз. Болашақ қауымдастығын бірігіп Маңғыстау облысы әкімдігі. Бұл осы форумда осында пікір алмастыру, тәжірибе алмастырудың арқасында жақсы бір тәжірибелерді қолданып, осы Маңғыстаудың өсуіне ықпал етуіне үлкен бір өздерінің мұрындығы болып, себеп болып деген сияқты осында негіздемелердің болатынына біз сенімді болып отырмыз. Ең негізгі маңыздылығы бұл форумның бұл жерде туризмда, жалпы экологияда, мұнай-газ саласындағы проблемада, логистикада қозғалады. Сондықтан бұл енді қауымдастық өзінің жұмысын арғарата нығайтып, өзінің жұмысын арғарата осы өңірге деген білімдерін, өңірге деген іштегі жиналған энергияның бәрін осы Маңғыстауға, жаңа көзқарасқа жұмсауға дайын деп айтуға болады. Түрлі саланың тізгін ұстаған сала мамандары осы халықаралық тәжірибені ескере отырып, жаңартылатын энергия көздерін дамытудың тетіктерімен бөлісті. Айта кетейік, шараның өтуіне болашақ қауымдастығы мұрындық болды. Аталған бағдарлама басталғалы еліміздің 13 мыңнан астам азаматы шетелде білім алған, ал Маңғыстаудан 150-ге жуық жас осы бағдарламаның түлегі. Бүгінде олар түрлі салада еңбек етіп, аймақ дамуына үлестерін қосып жүр. Жалпы оның мақсаты сол энергетика саласы, энергетика саласындағы технологиялар, жасыл энергетика, баламалы жасыл энергия көздеріне өту мақсаты, сосын SDG деген бар, Sustainable Development Goals, яғни сол тақырыптар. Және бүгінгі форумды әсіресе экология, туризм жағына және денсаулық сақтау бағытына көңіл бөлеміз. Өйткені біздің білуімше Маңғыстау өңірі қазір өте қарқынды дамып жатыр, алдыға қойған үлкен жобалар бар. Форумда туризмді дамытудың заманауи тәсілдері туралы сөз қозғалды. Сондай-ақ спикерлер туристік индустрияны дамыту бойынша бірқатар ұсынысын жеткізді. Абзал Ахиқат, Ролан Әметұлы, Дидар.